Түркістан облысында мемлекеттік қызметшілер жетіспейді. Мәселен, Сарағаш ауданында әрбір мемлекеттік қызметкерге 1000-ға жуық тұрғыннан келеді. Ал Арыс қаласында 44 мың адамға 7 маман ғана бөлінген. Оның өзінде 4-еуі бір жылдан бері уақытша қызметінен шеттетілген. Саладағы өзекті проблемалар мемлекеттік қызмет істері агенттігінің төрағасы Дархан Жазықбаевтың қатысуымен өткен жиында талқыланды. Облыс активімен кездескен агенттік төрағасы қазіргі жүргізіліп жатқан реформаларды оңтайлы жүзеге асыруды, көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің тиімді арттыруға жеттілігін алға тартты. Мемлекеттік қызметке іріктеуді жеңілдету бойынша жасалып жатқан бірқатар ұсыныстарға тоқталды. Сондай-ақ Түркістан мен Кентау қалаларында және Ордабасы ауданында азаматтармен кездесіп арыз шағымдарын тыңдады. Мынау мемлекеттік қызмет көрсету сапасы бойынша мәселелер талқылау, қандай көкейкесті ойлар бар және халықты қабылдап осы мемлекеттік қызмет көрсету сапасына көңілдері тола ма, толмай ма, осы мәселелерді бір жақты ыңғайлап соны зерттеу, соны қарау, көтерілген өңірдегі көтерілген мәселелерді орталықта талқылап, қандай нормативті құқықтық актілерге өзгерістер енгізуге болатыны сол мәселелерді пысықтау үшін келіп отырмыз. Дархан Жазықбаев сапар аясында Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық қазақ түрік университетінің оқытушы профессорлар құрамымен және жас мемлекеттік қызметшілер мектебінің студенттерімен кездесті. Жастарға мемлекеттік қызметке орналасудың жолдарын түсіндірді. Өңірдегі мемлекеттік қызметшілердің 500-ден астамы осы оқу орнының түлектері.